Ел тыныштығын күзетуде талмай тер төккендер. Бұқаржыра ауданында Қазақстан полициясының 30 жылдығы аталып өтті. Сондай-ақ, бұл күні ауданда алғаш рет жас қызметкерлер ант қабылдады. Толығырақ сюжетте. Баяндап тұрған полиция подполковник Смағұлов. Саламатсыз деп білеміз алар. Бұқар Жырау ауданында Қазақстан полициясының 30 жылдығын мерекелеу ерекше салтанатты түрде өтті. Іс-шара аудандық ішкі істер органдарының жас қызметкерлерінің ант қабылдауынан басталды. Осындай айтулы күні өз жолдастарының алдында атағы бойынша үлкендердің аудан әкімшілігінің қатысуымен отанға және Қазақстан халқына адал болуға ант беру ерекше құрмет болды. Мұндай іс-шара ауданда алғаш рет өткізіліп отыр. Полиция қызметі төзімділікті, шыдамдылықты, адамгершілікті қажет ететін қиын сала. Әрқашан офицерлік шен мен абыройды биік ұстап, өз ісіңіздің кәсіби маманы болуларыңызға тілектеспін. Қазақстан полициясында қызмет етудің ізгісінде жақсылық пен бейбітшілік, мықты денсаулық, шыдамдылық және сәттілік тілеймін. Аудан әкімі Сержан Аймақов полиция қызметіне келгендерді жауапты, күрделі, бірақ бағалы еңбек жолы күтіп тұрғанын атап өтті. Бүгінгі күні Бұқар Жырау ауданында барлығы 161 тәртіп сақшысы қызмет етуде. Полиция күні бейбіт уақытта қазақстандықтардың тыныштығы мен қауіпсіздігі үшін өз өмірін құрбан еткендерге құрмет көрсету күні болып саналады. Іс-шара қызметтік міндеттерін атқару кезінде қаза тапқандарға арналған ескерткішке гүл шоқтарын қоюмен жалғасты. Олар қызметтік міндеттерін орындау кезінде өмірі мен денсаулығын құрбан етті. Департамент басшылығы сіздерді тағы бір рет құттықтап, атқарып жатқан жұмыстарыңыз үшін алғыс айтып, жаңа табыс пен жетістіктер, жауынгерлік тапсырмаларды және қызметтік міндеттерін мінсіз орындау кезінде сәттілік тілейді. Полиция қызметі батылдық пен шыдамдылықтың үлгісі. Өзінің күнделікті жұмысында тәртіп сақшылары өз өмірі мен денсаулығына қауіп төндіре отырып, қызметтік парызды абыроймен және кәсібилікпен орындауы тиіс. Столько молодых. Полиция қатарына келген жас қызметкерлердің саны көбейіп отыр, сондықтан да бұл қызметтің болашағы зор екеніне сенімдімін. Іс-шарада жас қызметкерлерді ардагерлер құттықтады. Полицейлер қатарында ұрпақтар сабақтастығы айрықша маңызға ие. Управление полиции Бухаршы Раскарын, есть преемственность. Полиция басқармасында ұрпақтар сабақтастығы бар. Біз барлық іс-шараларға барлық ардагерлерімізді шақырамыз. Көріп отқаныңыздай, олар жас қызметкерлермен тәжірибе алмасады. Жас қызметкерлеріміз олардан үлгі алады. Іс-шара аудандық мәдениет үйінде жалғасын тапты. Аудан әкімі Сержан Аймақов жиналған тәртіп сақшыларының құрамын құттықтады. Бұқар Жырау ауданында барлығы 161 полиция қызметкері бар. Олардың көпшілігі айтулы күні марапаттарға ие болды. С детства мечтал стать полицейским. Бала кезімнен полиция қызметкері болуды армандадым. Осы құрылымда шамамен 15 жыл жұмыс істеп келемін. Қызметімді мақтан тұтамын. Барлығы өте ұнайды. Менің 3 балам бар. Олар да өскенде полиция қызметкері болғысы келеді. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Наталья Заяц, 5-ші арна.